Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Еркек. Достар, бізге пауза қойдық. Міне, менің камерам бір. Достар, біз паузада оралдық. Бүгін біз тырнақ жасайтын боламыз. Мына қазір бет жыртып алайын. Бүгін тырнақ жасайтын боламыз. Мен оны алдын ала жасап қойғам. Қазір тағы да жасаймыз. Осы қиып алдым мен. Бізге қайшы да керек. Мен бірақ мынаны неғып қайшымен істеп істемей қимадыңыз деп айтып жүрмеңіздер. Бірінші біз мынаны өстіп мына жаққа қарай бұрамыз. Қазір мен өзім жасап алайын, сосын сіздерге көрсетемін. Мынандай бір қағазды біз және өстіп бұрамыз дедік, өстіп істедік. Сосын мына артық қалған астыңғы жағын былайынан істейміз. Қазір міне біз жаңа артығын міне өстіп істедік. Енді осыны қайшымен қиятын боламыз. Қазір мен сіздерге тез көріну үшін қазір мен қиып алайын, содан соң сіздерге көрсетемін. Достар, міне біз қиып болдық. Мынаны қидық. Қазір содан соң сіздерге көрсетемін. Осындай шашы шығады, міне. Осыны содан соң өстіп істейміз. Содан соң үшбұрыш қылдырамыз да өстейтін боламыз. Міне, сіздерге көрсетейін оны өзім. Мынаны осылай істейтін боламыз. Қазір өзім жасап алайын, содан соң сіздерге көрсетемін. Міне, мынандай жаңа үшбұрыш қылдырғанбыз, содан соң мынаны өстейміз, өсті деп қайтадан өстейміз, сөйтіп кете береміз. Қазір міне мынандай болған соң біз былайынан аударамыз, содан соң тағы да аударамыз. Міне, аударамыз. Содан соң қазір міне өстіп аударған кезде мына жерін міне өстіп аламыз. Содан соң мына жерін өстіп мынаның ішіне кіргізетін боламыз. Мынаның ішіне кіргізетін боламыз. Содан соң қазір тырнақ шығады. Міне, мына жерін мынаның ішіне кіргіземіз. Міне, мына жерін. Тоқтаңыздар, мен өзім өстіп кіргізіп алайын, содан соң сіздерге көрсетемін. Достар, мен міне кіргізіп алдым. Как сіздерге көрсетемін. Міне, мына жерін өстіп кіргіземіз. Міне, ой, сіздерге көрсетейін. Мына жерін, мына жерге кіргіземіз, өстейміз. Содан соң мына жерін өстіп мына жерге кіргіземіз. Мынаның астына кіргіземіз. Бұл міне осындай тырнақ шығады. Міне, сіздер мына жеріне кіргізіп жүрмеңіздер. Міне, мына жеріне кіргізіп жүрмеңіздер. Жаңа мен осы жерге тіктім, осы жерге. Осы жерге кіргізіп жүрмеңіздер саусақтарыңыз. Мен арнайы мына жерде бар. Осыған кіргізесіздер. Міне, осылай тырнақ шығады. Кәне өзімдікінен жасасақ. Міне. Осыны бүткіл саусағыңызға жасап алсаңыздар, күшті, әдемі көрінеді. Бұл сіздермен бүгін болған Еркек Визет. Лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар. 5000, ой, 1000 лайкқа дейін лайкқа дейін жеткізсеңіздер, мен неше түрлі видеолар жасаймын. Майнкрафт, неше түрлі. Оны кейін көретін боламыз. Сіздер бірінші комментарияны жазып, 50 мыңдай комментария болса, сіздерге қызықты Нәрселер көрсетемін, бірақ видеолардың ар арасының ішінде лайк басып қойыңыздар. Сіздермен болған Еркін. Сау, сау, достар, давай.